Сәлем көрермен, 21 ғасырға қош келдің. Болашақ қайық басқанымызға сенбейсіздер ме? Онда мен сіздерге дәлелдеймін. Назарларыңызға жай ғана қиял ғажайып емес, осы күнде қолданысқа ие топ 10 ең керемет роботтар жиынтығын ұсынамын. Ендеше бәрін таста. Бәрін таста. Atlas роботы. ақштың Boston Dynamics компаниясы жасап шығарған адамға ұқсас робот. Құрастырушылар гуманоид роботқа 3,7 киловатт көлемді қуат жинақтағыш орнатқан. Сондықтан Atlas 1 сағат үздіксіз қозғалысқа ене алады. Жаңа қуат жинақтағыштың робот салмағын арттыруына байланысты ғалымдар Atlas корпусын жасау кезінде тек жеңіл материалдар қолданған. Сонымен қатар, робот енді сымсыз байланыс құралына ие болған. Одан бөлек, қозғалыс жылдамдығы да жоғары. 2017 жылдың қараша айында Atlas роботын жасаушылар ғаламторға салған видеосы әлемді таң қалдырды. Адамға ұқсас Atlas жүріп қана қоймай секіруді үйреніпті. Ең кереметі, көптеген адамдардың қолынан келмейтін сальто жасауды үйреніпті. Иә достар, сальто жасай алады. Хирург робот. Соңғы 17 жылда Да Винчи хирург роботының көмегімен әлем бойынша 3 миллионға жуық науқасқа ота жасалды. Да Винчи дәрігерге ота жасау аймағын ашли сапада көруге мүмкіндік беретін хирургиялық жүйе. Ол ота аймағында кедергісіз жұмыс жасау үшін кішкентай пішінмен жасалды. 2 миллион фунт стерлинг тұратын аппарат ота кезінде дәлдікпен жұмыс істеп, адам ағзасынан қатерлі ісікті алуға көмектеседі. Да Винчи бір орталықпен басқарылатын бірнеше темір қолдан тұрады. Олар адам ағзасының ішіне микроскопты кесілген жерден кіріп, ішкі жағдайдың 3D суретін экранға шығарады. Сосын дәрігердің нұсқауымен отаны соңына жеткізеді. Бұл инновациялық технологияның көмегімен адам денесіне зақымсыз ота жасаудың әзірге ең тиімді жолы. Себебі оның жұмысын адам орындайтын болса, скальпельді көбірек пайдалануына тура келеді. Нақтырақ айтар болсақ, дәрігер ағзаға ота жасау үшін өзінің қолы сиятындай етіп денені кесу керек. Жауынгер робот. Робби Би. Бұл Гарвард университетінің робототехника тобы әзірлеген ұшуға қабілетті кішкентай робот. 12 жылдық зерттеудің нәтижесінде Робби Би пайда болды. Жасанды бұлшықеттерінің арқасында ол қанатын секундына 120 рет қаға алады. Робби Би жобасының мақсаты іздеу және құтқару, бақылау және жасанды тозаңдандыру сияқты қосымшалар үшін ұшатын роботтардың толық дербестігін жасау болып табылады. Бұл робот аралар тыншының қызметін атқару үшін жасалды. Соғыс жағдайында және әскери оқу-жаттығуларында өте тиімді. Сарапшылардың пайымдауынша, қазіргі адамдар жасап жатқан қызметті алдағы жылдары роботтар жасайды. Бірақ бұл адамдар жұмыстан шығады дегенді білдірмейді. Тасымалдаушы дрон. Amazon компаниясының мамандары жасап шығарған тасымалдаушы дрон. Жүктерді жеткізу қызметі үшін таптырмас құрылғы. Адамдардың қызметтік орнын басқан роботты биылғы жылдан бастап қолдана бастады. Жаңа Зеландияның Domino's Pizza қызметкерлері жұмыстарына көмек ретінде осы құрылғының көмегімен пицца жеткізуді бастап кетті. Алдағы уақытта почта қызметінде де осындай дрондар пайда болары сөзсіз. Күзетші робот. Шетелдік ойын-сауық орталықтарының көлік тұрақтарында қарауылдық қызметті осындай арнайы роботтар атқарады. Жарты метрлік күзетшінің кеудесіне камера орнатылып GPS қойылды. Бұл аппараттар Сан-Франциско және Калифорния қалаларында өз қызметін бастап кетті. Бұл роботтар туристердің қызығушылығын арттырды. Оған көбінесе көмек қолын сұрауға емес, суретке түсуге келеді. Әрине, бұндай роботтар бұзақылардың артынан қуып, немесе біреуді тұтқындай алмайды. Ол көбінесе жылжымалы бейне бақылау дегенге көбірек келетін секілді. Ал сіздердің ойларыңыз қандай? Комментарийге пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Каналға тіркеліп шылдырмақты басуды ұмытпаңыз. Әрдайым қызықты ақпараттан естіп көре жүріңіз.